Алагөл ауданы Ақши ауылында балалар лагері ашылды. Шипалыгөл жағалауында жалын жазғы сауықтыру орталығы өз жұмысын бастады. Мұнда оқушылар емдік көлге шомылып шығармашылықпен айналысады. Жоспар бойынша лагер аумағында футбол алаңы, шахмат, тоғызқұмалақ, робототехника, көркем үйірме және кітапхана бар. Лагердің ашылу салтанатымен әріптесіміз Әділ Құттыбаев танысып қайтты. Сауықтыру лагерінің жалпы алаңы 11709 шаршы метр, 100 балаға шақталған. Мәдениет үйі, асхана, балалар ойын алаңы, спорт алаңы, демалыс орындары бар. Музыкалық аспаптар, интерактивті тақта, компьютерлер, спорт алаңдарымен жабысталған. Ашылу салтанатында облыстық білім басқармасының басшысы Марат Сүлейменов арнайы келіп оқушыларды құттықтады. Жалпы 7-ден 15 жас аралығындағы оқушыларды қабылдайды. Әр ауысым 10 күнге созылады. Лагерді жүзу жетекшісі, дене шынықтыру, музыка, тәрбие және тәрбие жетекшілері жұмыс атқарады. Төтенше жағдайлармен келісім шартқа отырғанбыз. Көл маңайына барған кезде сол кісілер келіп, бізді бақылап, жаңағы өзімізге берілген аймаққа бөтен адамдарды кіргізбеуге жұмыс жасап, көмектесіп тұрады бізге. Асханамызда 5 уақыт күнделікті тамақ беріледі. Яғни ол таңғас, түскас, одан кейін бесін асы, кешкас, одан кейін жай кешкас деген бір. Лагердің ерекшелігі табиғатта тәжірибелік жұмыстар атқарылады. Білім алып қана қоймай, түрлі бағыттарды меңгереді. Бағдарлама аясында жаңа дос тауып, көңілді әрі уақытты қызықты өткізуге көңіл бөлінбек. Мен достарым бар. Тамақтар да өте жақсы. Лагер өте қасиетті мықты жерде ойлаймын. Суға түсеміз, мықты күшті ұнайды маған. Биыл Жетісу облысында қала сыртында орналасқан 13 лагер жұмыс істейді. Естеріңізге салсақ, былтырғы жылы оның саны 9 болатын. Жасөспірімдердің жазғы демалысын мазмұнды өткізу мақсатында сауықтыру лагерлер сан артпақ. Әділ Құттыбаев, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан.